райымбек жаңғақ қосып тоқаш дайындайды ол пайдаланатын жаңғақтардың төрт түрі графикте белгіленген райымбек барлығы қанша жаңғақ пайдаланады осы сұраққа жауап беруіміз қажет енді біз осы есепті шығару үшін бізге көрсетілген графикті пайдаланамыз яғни бұл графикте бізде жаңғақтың түрлері төрт түрі яғни грек жаңғағы бадам кешью жаңғағы жер жаңғақ көрсетілген және де жаңғақтардың саны көрсетілген осы суретпен бір жаңғақ көрсетіледі олай болса біз әрбір жаңғақтың түрлеріне қатысты санын санайық олай болса бірінші жағдайда жер жаңғақтардан бізде біреу бар бір жаңғақ бар яғни жер жаңғақ бізде біреу ал кешю жаңғағы бізде екеу яғни бір және екі екі деп жазайық бадам жаңғағы бізде бір екі үш болғандықтан мына жерге үш деп жазайық ал грек жаңғағы бір екі үш түрт, бес олай болса грек жаңғағынан бізде бесеу барлығы қанша жаңғақ пайдаланғанын табайық яғни жер жаңғақтан бізде бір еу, оған қосамыз кешеу жаңғағынан бізде екеу оған қосамыз бадам жаңғағынан үшеу және де грек жаңғағынан бесеу осы жаңғақтардың санын қосатын болсақ бізде шығады 11. олай болса 11 деп жазайық яғни райымбек барлығы 11 жаңғақ пайдаланды Осы жерге 11 деп жазамыз.